Resmi türde jumıs istemeytin alayda tabıs tavıp jürgen azamattar aramızda jeterlik. Olar medicinalık saktandıruğa, zenetakı korna, sondayak alumettik saktandıru korna akşa audarmaydı. Hükümet münday azamattarda özün-özü jumıspen kamtıgandar dep ataydı. Atap ötsek onun içinde taksi jürgüzüşüsü, bala kütüşü, şaştaraz mamandar var. Olar 2019 yılın 1-ci kanktarından bastap, birinğay jıyındık tölemin jasap, hükümetten karjılay kömek alalat. Бірыңғай жиынтық төлем облыстар мен ірі қалалар үшін айына 3450 теңге, елді мекен тұрғындарына 1725 теңгені құрайды. Төлем азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының шотына, екінші деңгейлі банктер арқылы жүргізіледі. Оны жүзеге асыру үшін банкте есеп айырысу шотын ашу талап етілмейді. Бірыңғай жиынтық төлем сомасын мемлекеттік корпорация төмендегідей пропорцияға бөледі. 10% жеке табыс салығы, 20% әлеуметтік аударымдар, 30% міндетті зейнетақы жарналары, 40% міндетті медициналық сақтандыруға аударымдар. Бірыңғай жиынтық төлем бір айлық есептік көрсеткішті құрайды. 2023 жылғы бір айлық есептік көрсеткіш 3450 теңге болған себепті Қазақстан осыған орай республикалық маңызы бар облыс, маңызы бар қалалар және облыстық маңызы бар қалалар үшін bir aylık esepte körsetkiş kölemide 3450 tengeden töleneydi. Al başka yerde mekenderde, yani audandarda, ağıldık yerlerde 0,5 aylık, yani jarta aylık esepte körsetkiş kölemide töleneydi. Ol degeniz 1725 tenge kölemide kuraydı. Tölem azamattarga arnalgan hükümet memlekettik korporatsiyasının şotuna bir somamen ikinci dengeli banktar arkılı jüzege asırladı. Төлемді жүзеге асыру үшін банкте есепшоттың болуы маңызды емес.